кәсібіміздің нәсібін көрсек дейміз. Ол түсінікті де. Үмітті үкілеті басталған шаруаның қызығын, яғни табысын көрмесек, ол несіне кәсіп? Әрбір жеке іс жаңа туған нәресте іспетті болса керек. Ол бастау алады, өседі, көбейеді, кейбірі шарықтау шегіне де жетіп жатады. Өмірдің заңдылығы осы білсек. Армысындар, біз бүгін өмір сүрудің бір межесі даму көркею туралы сөз қозғамақпыз. Нақтырақ айтсақ, бизнестің өсуі жаңа нарықтарды бағындыру туралы айтпақпыз. Кез келген мемлекет экономиканы көтерсем десе, елде жеке бизнес құрылымдарының дамуына жол ашады. Экономиканың айнымас жолы осы шығар әрине. Бір кездері бұл принципті капитализмнің алғы шарттары деп түсініп едік, тек өмір өзгерді. Дәлірек айтсақ, көп нәрсеге көзіміз ашылғандай. Ішкі нарықта бәсекестің көбеуі, мына еуразиялық экономикалық одаққа мүше болғаннан кейін Ресей, Беларусь елдерінен өнімдер Қазақстан нарығына келетін болды. Бәсекест кәдімгідей көбейді, ішкі нарық азайды. Сол себептен біздің өндірушілер өздері үшін жаңа нарықтарды іздеу бастады. Алихан Қанапия Қазақстанның сыртқы сауда палатасы деп аталатын ұйымның басшылығындағы мамандардың бірі. Отандық кәсіпкерлерді сыртқы нарықтарға шығып, шетті бағындыруға жәрдем беретін бірден-бір адам. Бізбен шетелге барып, сол жақтағы нарықтарды зерттеген компанияның саны 300-ден асып жатыр. Біздің мақсатымыз сол барған 300 компанияның 10%-ы 30 компания контрактқа отыратын болса, шетелге өз заттарын сата білетін болса, біздер үшін үлкен жетістік. Сыртқы сауда палатасының мәліметіне жүгінсек, елімізде экспортқа шыққан 1037 компания болса, олардың арасында орта және шағын бизнес құрылымдары белсендірек. Әрі бизнес әзірге отандық нарықты қанағат тұтып отыр. Ол компаниялардың орналасуын қарасаңыз, неге екені түсініксіз, солтүстік өңірлерде жұмыс істеп жатқан кәсіпкерлер жаңа нарықтарды бағындыруға көбірек шешіледі екен. Бір таңғалғанымыз дәл сол ауыл шаруашылығы өнімдерін шығарудан оңтүстік Қазақстан облысы топ бойы озық тұрса да, олардың арасында шетелдерге шыққандары 1.5 ғана. Бізде өндірілетін, бізде шығарылатын өнімдерді тамақтан бастап жарнамасын жасауымыз керекпіз. Өйткені бала кезінде жеген тамақты ешкім ұмытпай дәмін. Біз мысалы сәбилерге арнап бір өнім шығару бастасақ, олар ертең өскеннен кейін, мен өскен кезде қазақстандық өнім жедім. Өте таза, өте жақсы, дәмді, пайдалы болды. Мен өз балдарымды жегізем соны. Өзім де жеймін деп солай жүретін болса, біз үшін өте үлкен жетістік. Тағы да бір сан келтірейік. Елімізде ауыл шаруашылық өнімдері, яғни дайын тамақ өндірісі жетіліп келе жатыр. Өндіріс дамыса, артық қалған неге шетелге шығармасқа деген заңды сұрақ туындайды. Мәселен, былтыр сиыр, құс еттері мен күнбағыс майы экспортқа шығыпты. Әрине, жоспарлағанымыздың 1/4 ғана. Бұрынғыға қарағанда бұған да шүкір дейміз. Жылқы етін еуропалық елдерге сата аламыз. Ең үлкен кедергі біздің ветеринарлық сертификаттарын қабылданбау, малдың бұрынан ауырмаған, уақытында әртүрлі дәрі-дәрмекпен егілгенін растаймын деген қағаз жүреді. Қытай болсын, Еуропа елдері болсын, осы сертификат. Өзге елдердің нарығына шығу оңай шаруа емес екен. Әр ел алдымен өз тауар өндірушісін қорғаштайды. Өз кәсіп орындарының өнімі өткенін қалайды. Сол үшін де әр тауарға тиісті стандарттар жасап қойған. Өнімнің таза сапалы болуы ол бір бөлек әңгіме. Оны сен қажетті деңгейде растай алуың керек. Оның сыртында қапталуы, салынуы, тіпті сыртында болатын қағазына дейін регламентпен реттелген дүние. Сырт келбеті де, оның сапалық қасиеті де жаңа техникалық регламенттерге сәйкес болу және стандарттарға сәйкес болу. Оны қамтамасыз ету үшін қайта өңдеу өнеркәсібін дамытуымыз қажет. Вот это яйцо высшей категории, оно идет свыше 75 грамм, оно самое крупное.
Астанадан 30 шақырым жерде орналасқан құс фабрикасы. Құрылғанына 40 жыл болған кәсіпорын бір кездер дүркіреп тұрды. 90 жылдардың қысыл таяңында құлдырап қалды. Енді міне тағы көркею шағына түскен. Біздің өнімге сұраныс әрдайым бар. Өйткені қазіргінің тұтынушысы өте таза, өзі тұрып қалмаған өнімді пайдаланғысы келеді. Ал біз қалаға тиіп тұрмыз. Иә, соңғы 1-2 жылда Ресейден жұмыртқа тасымалданып жатыр. Соған қарамастан өнім өтпей қалады ғой деп алаңдап отырған біз жоқ. Өскіміз дамығымыз келеді. Сондықтан сыртқы нарыққа да шығуды мақсат етіп отырмыз. Фабрика жылына 60 миллион жұмыртқа шығарады екен. Экспортты көздегендері бар, өнімділікті екі есеге дейін көтермек. Ол үшін қосымша цехты да іске қосуға дайын. Германиядан автоматтандырылған қондырғыларды сатып алып келген. Жұмыртқаның жарығын көрсетіп, грамына қарай сорттарға бөліп береді. Кәсіпорынның 85 жұмысшысы бар. Машинаның жұмысын бақылап тұрады. Тауық жұмыртқа туады. Ол 7 күнге дейін диеталық жұмыртқа болып есептелінеді, диеталық жұмыртқа. Одан кейін 1 айға дейін, 7 күннен 1 айға дейін ол асханалық жұмыртқа. Атешсіз туылған тауықтар ол ұрықсыз жұмыртқа болып есептелінеді. Айгерім Жакенова кәсіпорынның мал дәрігері. Бұған дейін құс пен ет саласында жұмыс істеген жас маман таяуда осында келді. Әлемдік стандартқа сәйкес талаптарға бізде сертификат арнайы бар, қолымызда бар алынған. ИСО-ға, халал өнімдерге арнайы талаптар бар. Сол себепті де біз өзімізге алынған стандарт бойынша жұмыртқа өнімдерін шетелге шығара аламыз. Инкубатор тауығы бір жыл төрт ай ғана өмір сүреді. Өйткені ар жағында өнімділігі, яғни жұмыртқа тасу азайып кетеді. Оның өзінде мынандай жартылай қараңғы жерде өмір сүреді. Мамандардың айтуы бойынша осы жердегі тауық жарықтан шошып қалады екен. Сондықтан бізге де мынандай жартылай қараңғы жерде жұмыс істеуге тура келді. 69 мың инкубатор тауығы бар фабрикада жас мал дәрігер маманын көру біз үшін таңсық болды шына керек. Мал дәрігер деген мамандықтың өзі бір шақта мүлдем жоғалып, бертін келе ғана жанданғандай. Оның өзінде әдетте жасы келіп қалған адамдарды кездестіруші едік. Өз ісін білетін, ең бастысы бұл мамандықты сүйіп таңдап алдым деп тұрған келбетті бойжеткендерді күнде жолықтыра бермеспіз. Астана маңайында жақын құс фабрикасы деп естідім. Осындай енді көркейіп жатқан фабрика. Оның алдында сол мен ет бағытында фабрикада істедім. Қарсылық болды әке-шешем тарапынан басында. Одан кейін үйреністі, қазір бәрі жақсы. Қазақстандық ветеринарлық қызмет деңгейімен көршілес елдерде таныс болса керек, тамақ өнімдерін экспорттауға келгенде бізге талаптың күшейтілетіні бар. Тәжікстанда жүрген кезде бір мекеме бізге айтты. Бір кондитерлық фирма екен, біз маған жұмыртқаны тауып керек деп, Ақмола облысындағы фирманы сол мәселені көтерген. Олармен хабарластық, қазір шамалы шығарады екен. Бірден екеуін кездестірдік, бұйырса жақында бірінші партиясын жіберетін болды. Одан басқа жұмыртқа тауық етін сатпақ, мысалы Таджикстан. Таджикстанға тауық еті көп елдерден келеді, тіпті Бразилиядан келеді. Тасымалдау құнын ойланатын болсақ, тіпті алтындай болып шықты. Тауықтың еті, бірақ сұраныс бар. Қазір Қытай тарапы осы Қазақстан өніміне қызығушылық танытып отыр. Қытай тарапы өзінің мемлекеттік ветеринариялық инспекция ұйымынан арнайы комиссия жібереді. Еліміздегі шаруа қожалықтарын, жаңағы өндіріс орындарын, жаңағы ет өңдеу кәсіпорындарын, басқа да өнімдерін қалай өндіріледі, соны тексереді, қарайды. Сапасын тексереді, сосын барып шешім шығарады. Ауыл шаруашылығы министрлігі жылдың соңына дейін бұл шаруаны реттеп алуды жоспарлап отыр. Бұйыртса, келер жылдан бастап біздің ет көршілес елде сатыла бастайды. Әрине, Қытай нарығы біз үшін сарқылмас табыс көзі, тек олардың да талаптарына сай бола білу керек ау. Азық-түлік өнімдерін шығару, оны экспорттау түйткілі көп сала екен. Бүгінге айтып үлгергеніміз осы болды. Алдағы уақытта бұл тақырыпқа қайра бір оралармыз. Сау болыңыздар!